Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге үш достар. Достар, сіздермен бірге мен, Мұрат 08, және де Мистер Жалил. Әлішер 07. Бүгін тағы да біз видео түсіретін боламыз. Біз Майнкрафт ойнаймыз, достар. Төртінші бөлім. Иә. Егер осы видео сіздерге ұнайтын болса, лайк басыңыздар және кейінгі видеоға не түсіретінімізді комментарийға жазып кетіңіздер. Басқа видеоларымызға лайк басыңыздар, подписаться етіңіздер. Смело бірінші, екінші, үшінші, төртінші видеомызды қарап кетейік. Иә. Онда біз әртүрлі влогтар түсіргенбіз, челлендж түсіргенбіз. Көрсеңіздер болады. Және лайк басуды ұмытпаңыздар. Обязательно ұнаса. Достар, сіздер қалай друзья қоса білесіздер? Не, екілеп ойнауға. Егер екілеп ойна десеңіздер, смело лайктарыңызды басыңыздар. Друзьямен дегенім. Ой, бұл. Қатып атса кешіріңіздер. Жаңа бір видео салмақшы едік, бірақ ол видео жаман қатып кетті. Ал мынаны салайын десек, бұл да қатып жатыр, Майнкрафт. Иә. Қатқан болса, қатып атқанына айып етпеңіздер. Крипер. Егер видео ұнаса, комментарий жазып, лайктарыңызды басыңыздар. Достар, біз енді екілеп ойнайтын боламыз кейінгі бөлімде де, бірақ комментарий жазып кетіңіздер қалай қосуды. Достар, егер сұрақтарыңыз бар болса, жазып кетіңіздер. Біз егер сұрақ көп болса, 20 подписчикке жетсек, біз сұрақ жауап рубрикасын Түсіреміз. бастаймыз. Сіздер комментарий жазасыздар, біз соны жауап береміз. Иә, сұрақ жауап түсіреміз. Комментарий тастай беріңіздер. Ё-моё, өлдім, достар. Не болды? Эй, главный видеомыз қой. Отмена, отмена. Ё-моё, салшы. Да. Мына жерден бір үңгір қазып алсай. Пока, достар, біз сөйтейік. Үңгір қазып, сосын Ал онда таң атады. Бұл видеомыз 6 немесе 7 минуттай болады. Достар, егер де сіздерге жаңа канал керек болса, біз сіздерге Нұрбек KZ13 каналын ұсынамыз. Бұл жерде жаңа АСМР, ойындар, медал текі. Бұл бала АСМРщик. Егер каналына кіріп тіркеліңіздер. Бірінші видеосына болмаса, міне, мына видеосына Комментарийға үш достардан келдік деп жазып кетіңіздер. Мына жерде подписаться деген кнопканы басып, Колокольчикті басып кетіңіздер. Колокольчикті басып Сіздерден кетіңіздер. күтеміз. Ал ендеше біз видеоға оралайық. Достар, біз ойнап жатырық қазір. Міне, таң атты. Уже таң атып қойыпты, достар, көрдіңіздер ме? Жаңа каналға тіркелейік. Е, мына жерде жылқы ма? Үш достардан келін деп Мініп жазып алсай ана кетіңіздер. жылқының үстіне. Е, ол үшін седло керек қой. Міне алмайсың. А, тоңқып кете береді ғой. Бірақ есімде жоқ бас. Көбіне канал бар. Солар бізге подписаться етсе, біз де сол сіздердің каналдарыңызға подписаться етеміз. Бірақ ол үшін комментарийға бір нәрсе жазып кетіңіздер. Сонда біз подписаться етеміз. Так, достар, мен қазір ағаш жинап алайын. Міне, Біз ағаш жинап болдық. Енді үй қазір саламыз. мынаны айналдырып тастайық. Бәрібір керек емес бұл. Ей, Кешіріңіздер, достар, қазір. Міне. Бұл әрең жинадым. Түн болып кетті. Негізі бұны мен өзім жинаған жоқпын, мыналарға беріп қойдым. Бірақ бұл шаршап отыр ғой. Өзім Опа, жинадым деп зомби. мақтанып жатыр. Қашады қазір, көтіне қарамай. Достар, мұны енді кешіріңіздер мына сөзіне. Достар, біз қазір үй саламыз. Қазір таң атқанын күтейік, сосын жалғастырамыз. Үй салып боламыз шығар, сол кезде бастаймыз. Достар, міне Видеоны аяқтаймыз. Үйімізді бітірдік, бірақ Бір түрлі болып шықты. Иә, өзіміз қорқып жатырмық үйімізден. Бір түрлі үй екен. Көңілді үй екен. Достар, ой, достар, короче, кейінгі бөлімде кездесеміз. Ал ондаша, кеттік.